Ё-моё, мынаның уже дейтін балықтарды аулап болдым. Болды уже мына жерде жетіп, уже мына жерлерде балық дегенде қалмапты ғой. Ё-моё, мына жерде балық қалмапты дейтін енді айта алмайсың мына жерде. Ох, қолым шығып кетті ғой мына жерде дейтін. Нормально болып жатыр дейтін. Мына машина қазір бізді Бамблби қоя салды. Бұл жерде бізді түрлі песок, ё, песогына дейін алып кетіппін ғой, ё-моё. Ё-моё дей беріппін ғой дейтін, ё-моё. Ей, мә, осы сөзден арыла алмай қойдық қой дейді. Так, бізде мына жерде дейтін өзіміз маған өзі жететін нәрсе бар да. Так, мына удочкамды алып, мына песок, анау мынау дейтін сап қоямын да, жүремін да дейтін. Че за мына жерде ешкім жоқ болып тұр. Мен уже балық аулап болдым, қайтып үйге қайтамын ғой, яғни дейтін мен дәл қазір Ютуб хаусқа қайтып барамын ғой, уже дейтін болды. Хей, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Алпамыс KZ. Иә достар, бүгінгі видеоға қош келдіңіздер дейтін. Бүгінгі видеода бүгінгі енді мен өзім міне балықтарларымды ауладым, өзімнің тесіктерім, өзім обсидиан анау ирон. И мен қазір дейтін өзім не істеп жатыр десеңіздер, мен қазір өзім Йо, так бізді уже біз қараңыздар, мен өз көрініп тұрмын, бірақ артымда бірде-бір дейтін балық жоқ. Мен уже дейтін өз барлығын аулағам уже мына жерде көргендеріңіздей. Так, уже мен достар қараңыздар келдім, и бізде мына жерде машина бар. Қой дейтін, қош машинамен үйге жаяу барамын дейтін. Сіздер аямай лайктарыңызды басып арнаға жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Мен вообще қазір дәл қазір келе жатырмын. Ой, қазір Ютуб хаусқа жетем дегенше әлі қанша бар болып тұр ғой маған, енді айта алмайсың ғой прям. Так, мына жермен барайық, арнаға жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Қазір бүгін сондай видео шығайын деп тұр ғой, видеосик болғанда. Видеосик болғанда өзім енді балық аула, өзім бүгінгі күнімді, өзім Майнкрафттағы күнімді видео түсірейін деген болатынмын. Иә. Так, бізде қазір Ютуб хаусқа келе жатырық деген кезде бізде бізге осындай проблема шығады. Ну, қақтан шыққан бәле тақ, мен жаңылды. Бүгін азан сағат 7-де балық аулауға шықтым. Че за отыр ана жеріне? Че-то Ютуб хаус сынық болып отыр, или мен көзіме солай көрініп отыр ма дейтін. Барып жақынырақ барып көрмесем. Так, барып че-то. Мынау неғып былай тұр? Че за түсінбедім мен, мыналарды түсінбедім. Не болып отыр мына жерінде? Мына жерде бір житель неғып бүйтіп қалған, ё-моё. Барып тұрып, үш жан-жағын қоршап тасталған. Мына жердің бәрі неғып, неғып гараж сынық. Неғып менің машинам соғылған, неғып кім менің машинамды айдаған вообще так? Ей, чё-то емес сонымен? Сенбісің, е? Ассалаумағалейкум. Ё-моё. Я өз-өзімді қамап қойғансың, мына жерге дейтін төбесі тесік екен бірақ, е? Ей, чё-то ме? Е, чё-то, ё-моё дейтін сен. Ей, не болды енді айта алмай жатырмын, жительдер барлығы Ютуб хаустың ішіне кіріп алғанда кәдімгідей дейді. Білгенін істеп отыр, үйдің ішін бұзып отыр енді, прям айта алмай жатырмын. Е, не отпен? Е, не, мен мыналардың бәрін сындырмайтын шығар, білдігенін істеп жатыр болғанда. Менің машинамды соққан ғой. Ана машинаны алса болады ғой, оранжевый. Постоянно, ё, мына машинаның желі де жоқ қой менің, ё. Айта алмайсың ғой, ё. Іште не болып отыр, ей? Жительдердің машинасы ма мынау? Неғып өздерідікін кіргізіп алған? Неғып мынау? Мен жоқ кезде осындай проблема шығатын жаман ше, осы достар дейтін. Адам сияқты видео түсірейік десек, осындай бізде бірдеңе шығып қалады. Эх, бізге осындай видео шықты. Так. Еще машиналардың өстіріп бір түрлі екен, базар жоқ. Ішкі салоны да жоқ, менің машинамды қарасаңдаршы дейтін. Салоны бар, ё. Мынаның бензині бітіп қалған ғой, ё-моё. Ей, тоқта, мына іші кірлетіп тастаған ма, іші кір сияқты ғой. Чё-то іші кір сияқты ше. Іші кір мынаның. Ё-моё. Бірақ чё-то жителдер көріп тұрған жоқпын да. Жител көріп тұрған жоқпын мен мына жерден. Ішке кіріп сәл мән-жайды сұрап келейік. Білгенін істеп жатыр болып жатыр ғой мына жерде. Барлығында. Ё-моё, болып жатыр. Так, мына. Чё, мына соқташы, мен қазір жителдер қашып кетуі мүмкін да. Мынаның бәрін сындырып тастайыншы, так. Ой, мә. Қазір жителдер просто ше, не істеп тастауы мүмкін. Олар жителдер дейтін достар секіре алмайды ғой. Секіре алмайды ғой жителдер, иә. Сол секіре алмағанын пайдаланып дейтін. Эй. Так, мына жерде секірейікші. Бізде нормально, мынау неғып? Мынау осындай машиналарды кіргізе бергенде, чертский, ботский машинасын кіргізе береді. Кіргізбе, давай, құры деп. Түрінің өзі жаман, мен мына миллион рет айдап тастаған бұл өзінше. Мақтанбай, чё-то жителдер жоқ қой. Чё-то жителдер жоқ қой мына жерде. Ё-моё, так мына жерді көрейінші. Міне, достар, мен мына жерін енді айта алмадым, мына неғып мен осындай. Житель, мен ютуб қалдым, ешқандай житель дейтін нәрсе жоқ қой, неғып өтірікті беріп жатсың, е? А? Неғып беріп жатсың сен өтірікті вообще, бермесей? Дым түсініп жатқан жоқ мен, не деп жатсың, е? Қытайша сөйлеп жатсың ба? Өтірікші, ё-моё. Онда неғып машина бәрі үйде тұр менде вообще. Енді айта алмай жатырмын. Так. Мүмкін үшінші этажында шығар. Бірақ анау осы жеті алдасын дейтін өзін қазір соттатып жіберемін. Мына жерін бізге цветін қосу керек еді ше. Так, біз уже көрейік. Чё там мына жер жап-жарқын, мына жер өшірілі. Бізде жап-жарық қылып қойған ба? Қосу керек еді. Қош, қоса салайықшы, мә. Сен жарық берсінші сәл эконом ретінде. Так, чё там мына жерде? Бізде бұл жерде әзірге дым жоқ. Сонымен тоқта, мен барып кузницама барайын, ана бәрін былай сигарет, трески, анау мынау балықтардың барлығын қойып қояйын. Мына неғып үйіме шығарсыншы конкретно. Шығартпаса өзім шығартамын қазір. Дерзкий қылып қазір шығартамын да өзім дерзкий қылып. Бірінші этажына әлі келген жоқпыз. Қойшы дейтін өзім түсіре сала, кейін өзім ремонт қылмасам болмайды. Вообще, дейтін достар, айтпақшы, мен қайта-қайта пауза қойып жатқан себебім қазір уже бір жұмыстар болып жатыр. Так, в общем, мына машинаның барлығы жіндет, уже бізде түн болып кетті. Еще бізде мына жер ашық қой, ё-моё. Сәл логика деген жоқ та бұларда. Әшейін алдын жауып қоя салған. Бүгін чё там, кузницада қонып тұрамын, и мына ремонт қыламын. Ал, по-моему. Так, уже бізге есікті аштық. Так, кузницаға барлығын сап қойдық. Ё, не беремін, үйіме де қиратып тастаған ба, мыналар. Мен үйіме де қиратып тастаған, ё-моё. Давай, сал, мына бәрін сал. Так, ё-моё, дейтін. Онда дейтін достар, ана мен қарасаңдаршы, атын кузницаның несін барлығын дейтін кәдімгідей қиратып тастау ғой, енді айта алмай жатырмын да. Прям енді мен еще мен кіргіз, так, еще ана кіргізіп, жаңағыдай шетелмен кіргізбеді ғой дейтін. Басқа шетелдер сөйтсем дейтін, басқа шетелдер қазір кетіп қалыпты, мені іздеуге, мен болса оларды іздеп дейтін келсем, сөйтсем, егер қазір мен болмағанда, олар енді Егер қазір жительдер осы жерде болғанда, мені кіргізбес енді дейді. Онда осымен видеоны аяқтап жіберейін. Сіздермен бірге мен болған Алпамыс KZ. Ал сау болыңыздар.